Қазақстан Республикасының ең мықты боксшыларының халықаралық турнир аясында Гренвилл Фибиси Аматеор Чурксай белбеуінің облыстағы 2008-2009 жылдары туылған ересек балалар арасындағы оңтүстік дивизионның іріктеу турнирі өтті. Аталған турнирдің мақсаты қандай? Толығырақ алдағы сюжетте. Турнирдің мақсаты Қазақстанда және VBC халықаралық спорт аренасында Гренвилл VBC Аматеор Чурксай кәсіби боксын дамыту және танымал ету. Ең мықты боксшыларды анықтау, кәсіби бокспен айналысатындардың шеберлігін арттыру, жастарды салауатты өмір салтына тарту, түркі әлемі елдерінде кәсіби боксты дамыту, түркі елдерінің жас боксшылары арасында достық байланыстарды нығайту болып табылады. Турнирді Қазақстан кәсіпқой бокс федерациясының Жамбыл облысының филиалы Турнир 15-16 жас аралығындағы боксшыларды жинады. Олар әртүрлі салмақ дәрежесінде ерлер арасындағы бірінші спорттық санаттан төмен емес спорттық дайындықтан өтті. Турнир белгілі бокс ұйымдары, соның ішінде VBC бекіткен халықаралық ережелер бойынша өтті. Жарыс қорытындысы бойынша 7 салмақ дәрежесінде Алматы, Түркістан және Тараз қалаларынан келген жасөспірімдер турнир жеңімпаздары атанды. Тахмина Талипжан, Азамат Пескенов, 7-7 News.